Петропавлда жұлдызай 12-ші республикалық балалар шығармашылық фестивалінің облыстық кезең өтті. Сайысқа өңіріміздің түкпір-түкпірнен жиылған мүмкіндігі шектеулі. 200-ден аса жас өспіріміз қатысты. Таудай талапты жас өспірімдер 6 аталым бойынша сынға түсіп, көрермендерге өз шеберліктерін паш етті. Өнерлі ұл-қыздардың байқауын әріптесім Байболат Құлтанов әңгімелесін. Мына залда сәндік қолданбалы өнер аталымы бойынша сайысқа түсетін жастардың жұмыстары жайғастырылған. Қағаз, ағаш, мата және темірден жасалған туындылардың әрқайсысы өздігімен ерекше. Ал киіз бен ұсақ моншақтардан әзірленген картиналар тіптен керемет. Бұл жерде Соколов арнайы түзету мектеп-интернатының 6-шы сынып оқушысы Полина Ахмадееваның да еңбегі бар. Психикалық дамуы кешеуілдеген қыз қуыршақтарға киім тігуге құмар екен. Я люблю шить одежду. Маған қуыршақтарға киім тіккен қатты ұнады. Үйірмеге қатысқаныма 4 жыл болды. Жетекшіміз бізге бұл істің қыр-сырын үйретті. Бастапқыда қиын болғанымен ине жіпке тез бейімделіп алдым. Ал осы сәтте келесі залда ән айтып, би билейтін ұл-қыздардың байқауы бастау алды. Осымен 12-ші рет ұйымдастырылып отырған Жұлдызай республикалық балалар шығармашылық байқауына бүгін өңіріміздің үздік ұл-қыздары жиылды. Дамуы мүмкіндігі шектеулі болғанымен таудай талабы бар жастардың өнерге тәнті болуға болады. Сахнаға шыққан өнерпаздар түрлі тілде ән шырқауда. Олардың көпшілігі көңілді туындыларды орындады. Ақтөйесай орта мектебінің 5-ші сынып оқушысы Балжан Мұратбек Төреғали Төреәлінің орындауындағы қазақ жастары әнін дайындапты. Маған осы байқау өте ұнады. Мына әнге мен өте көп ақ дайындалып келдім. Маған әнді мұғалімім үйретті. Жастардың өнерін қазылар алқасы бағалайды. Байқауға қатысушыларға белгілі бір талаптар қойылған. Балалар әрине өте барлығы талантты. Оларды бөліп жару өте қиын. Әрине әртістігіне біріншіден және де дауысын тембріне сонымен қатар сахнада өзін ұстауын қараймыз. Жалпы Жұлдызай 12-ші республикалық балалар шығармашылық фестивалінің облыстық кезеңіне 200-ден аса ұл-қыз қатысып отыр. Олардың жастары 10 мен 18-дің аралығында. Республиканский фестиваль Жұлдызай. Даму мүмкіндігі шектеулі жасөспірімдер арасында Жұлдызай 12-ші республикалық балалар шығармашылық фестивалі біздің өңірде жыл сайын өтеді. Биылғы байқау 6 аталым бойынша ұйымдастырылуда. Қатысушылардың барлығы өнерлі. Енді бұл жастардың арасынан мықтыларды анықтап, республикалық кезеңге жібереміз. Фестивальдің жеңімпаздары мамырдың 30-ы мен 31-і және маусымның бір күндері Алматы қаласында өтетін республикалық кезеңге қатыспақ. Онда балалар қазақстандық танымал жұлдыздармен бірге өнер көрсетеді. Жоспар бойынша біздің өңірден ақтық сынға 18 жерлесімізге жолдама беру көзделген. Байболат Құлтанов, Қазыбек Ырықбаев, муниципалдық телеарна.